Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз функциялар. Қарастыратын сұрақтарымыз функция құрылымы, функцияның қолданылу объекті мысалдары. Ең алдымен функция дегеніміз не? Соған тоқталайық. Функция дегеніміз бізде көмекші алгоритм оғымын анықтайды. Егер де бір қандай есептеу процесінде бір программаның бөлімі немесе бір процесс бірнеше рет есептелетін болса, бірнеше рет қайталанып есептелетін болса, сол қайталанатын алгоритмімізге немесе есептің бір алгоритмнің бір бөлігіне біз функция немесе көмекші алгоритм түрінде анықтап қоямыз да, сол функциямызды негізгі программаға шақырамыз. Енді Python программалау тілінде бұл функция қалай анықталады. Python тілінде функцияны анықтау үшін функцияның атын анықтаймыз, функция аргументтерін сипаттаймыз және функция денесін кодын анықтаймыз. Python программалау тілінде функцияны анықтауға def қызметшісі қолданылады. Жалпы жазылу формасы def, функция атауы, аргументтер, бұдан кейін қос нүкте қойылады, бұдан кейін операторлар. Операторлар деп отырғанымыз бұл функция денесі. Функция мәнін қайтаруға return қызметші сөзі қолданылады. Енді қолданылған қарапайым мысалмен функцияның жазылуына қарастырайық. Яғни def мына функция атауы echo және функция денесінде мына өрнек тұр. Яғни функция денесіндегі өрнек мына аргументтің x мәнінде есептеледі. Енді осы функцияның жалпы жазылу формасын қарапайым ғана мысалмен қарастырайық. Тікбұрыштың үшбұрыштың катеттері белгілі үшбұрыштың ауданын және гипотенузасын есептейтін функциялар құрайық. Яғни гипотенуза бұл өзімізге белгілі Пифагор теоремасы. Функцияның а және б деген аргументтерінде мәндерінде мына функция денесі гипотенузы есептеледі. Келесінде аудан есептеледі. Функция атауға аудан, функция денесі мына аудан есептейтін формула. Енді негізгі программада осы аргументтің клавиатурада енгізілген аргументтің мәндерінде біз мына екі функцияны шақырамыз. Яғни программада негізгі программаға дейін функция денесі анықталады, ал негізгі программада функция шақырылады. Python-дағы бір ерекше функцияны әртүрлі аргументтер санымен шақыруымыз мүмкін. Бұл жағдайда аргументтің алдына жұлдызша белгісі қойылады. Және негізінен бұл жерде аргумент негізінен тізбек түрінде анықталады. Мысалы, мына алдында экранға назар аударсаңыз, def sum n деп беретін болса, бұл жердегі аргументіміз, яғни тізбек болып табылады. Мына тізбектегі элементтердің қосындысын тауып береді. Бұл функцияның бір ерекшелігі, яғни аргументтер санына жұлдызша қойсақ, ол әртүрлі мәнді аргументтің санын әртүрлі қылып өзгертіп шақыруымызға болады. Мысалы, бүтін төрт сан берілген, осы сандардың екіншісін экранға шығарайық. Мынау бізді минимумды анықтайтын функциямыз болсын. Минимумды анықтайтын функциямыз болсын. Енді ары қарай мына экранға өздерің көріп отырғандай, біз неге тізімдегі элементтердің саны мына жерде 4-теу, мына жерде 5-теу. Яғни жұлдызша арқылы біз тізбектің санын әртүрлі қылып өзгертіп шақырып отырмыз. N бүтін саны берілген тізбектегі палиндром санын анықтаймыз. Палиндром санды анықтауға функция құрамыз. Палиндром саны деп отырғанымыз оңынан да, солынан да
Бірдей оқылатын сандарды палиндром деп атаймыз. Бір жерде палиндромды анықтауға біз қолданатын негізгі әдісіміз берілген саннан цифрларды бөлу арқылы жаңа санды құрып аламыз. Берілген саннан цифрды бөліп алып, жаңа 10-ға бөлген кезде қалдықтары сосын ары қарай 0-ге тең болғанша бүтін бөлігін жалғастыра береміз 10-ға бөліп отырып. Осы бұл стандарт алгоритм, осы алгоритмді қолдана отырып жаңа сан құрып, ағымдағы санмен жаңадан құрған санды салыстырамыз. Егер неге тең болатын болса, онда ол бөліктік айнымалыға тұру болады, әйтпесе фальш болады. Негізгі программада біз осы палиндром санды палиндромдыққа тексеретін функцияны шақырып отырмыз. N бүтін саны берілген, бір әріден N тізбектегі кемелденген сандарды анықтаймыз. Кемелденген санды біз алдыңғы дәрісте анықтадық. Енді бір жерде осы кемелденген санды біз функция түрінде анықтап жазамыз да, def кемелденген деп. Сосын бұл функцияны негізгі программаға шақыра аламыз. Кемелденген сан дегеніміз өзіне дейінгі санның бөлгіштеріне тең санды атаймыз. Енді біз осы программалардың орындалуына тоқталайық. Экранға назар аударыңыз. Біздің қарастырып отырған тақырыбымыз, яғни функция. Мына бірінші неге мысалы қарастыратын болсақ, функцияны атауға def не қызметшесі қолданылады. Одан кейін функция атауы, одан кейін міне аргументтері, функция аргументтері A және B айнымасы болып табылады. Міне, одан кейін функция денесі кетеді. Функция денесі бізде Герон формуласы, мәнді қайтаруға return. Сол осыған сәйкес міне ауданда есептеледі. Енді біз мысалы программаны орындауға, одан кейін негізгі программада мына клавиатурадан енгізілген аргументке біз мына екі функцияны шақыра қоямыз. Программаны орындауға жіберейік. Мысалы, бірінші аргументтің мәні 5 дейік, екінші аргументтің мәні мысалы 7 дейік. Соған сәйкес міне гипотенузаны және ауданды есептеп берді. Бұл жерде біздің көңіл аударатынымыз функцияның жазылу ережесі. Яғни функцияны анықтауға def қызметші сөзі қолданылады екен. Екінші мысалда біз функцияны аргументтің алдына жылжыша қойса, ол аргументтердің саны әртүрлі болып есептелетінін айттық. Яғни бұл жағдайда аргумент негізінен тізбек болып табылады. Мына жағдайда көнеміз тізімдегі тізбектегі элементтердің қосындысын тауып отырмыз. Мына жағдайда біз міне тізімге 5 элемент беріп отырмыз. 5 элемент беріп отырмыз. Программаны орындауға жіберейік. Міне 5. Мына енді тізімнің элементтер әртүрлі болып көрсететінін көрсету үшін мен элементті тағы да өзгертіп көрейін. Енді ағымдағы элементтердің саны 5 емес 7 болды. Программаны орындауға жібереміз. Міне қосындысы 60 болды. Бұл жердегі жұлдызша белгісі тізімнің аргументтің саны әртүрлі болуға болатынын көрсетіп тұр және аргумент негізінен тізім ретінде анықталады. Келесі мысалда берілген тізімдегі ең кішісі элементін табатын болса, міне, егер аргументке жұлдызша белгісін қоятын болсақ, негізгі программадан мына жерге қараңыз. Біз тізімдегі элементтердің саны міне бірінші жағдайда функцияны шақырған кезде 4-ті, екінші жағдайда міне 6-ты. Мына жерде мысалы өзгертуге болады мысалы. Мен 23 деп беретін болсам, бірінші жағдайда элементтердің саны, тізімдегі элементтер саны 4-ті болатын болса, екінші жағдайда тізімдегі элементтердің саны 7-ті. Программаны орындауға жіберейік. Бұл Python-дағы функцияның
аргументтердин аныкталуундагы бир эрешелик. Жылдызча болгон кезде аргументтеги элементтер саны ар түрлүү болот. Аргумент негизинен тизбе түрүндө аныкталатын көрүнүшкө болот. Мына жагдай келеси эсепти жана мен дарс слайдта түшүндүрүп өтүргөндөй берилген аралыктагы палиндром сандарды аныктоо керек. Палиндром сан деп отурганбыз, оңунан да солунан да бирдей окулатын сандар. Бул жерде палиндром агымдагы санынын палиндром болуп табылатын текшерүүгө арналган функция курабыз. Колдонатын алгоритмибиз негизи берилген санынан цифрларды бөлүп аркылуу биз жаңа тизим, жаңа сан курабыз. Цифрды бөлүп аркылуу жаңа сан курабыз. Сосын бул жаңа санымызды агымдагы сан менен салыштырабыз. Эгер true мааны кайтарса бул палиндром болуп табылат, жана false мааны кайтарса палиндром эмес болуп табылат. Негизги программада ошо биз функцияны чакырабыз. Ошо функцияны чакырабыз. Мисалы мен мына интервалды 200 деп беретин болсам, 200 деп беретин болсам, программаны орундоого жиберейин. 200 бен 300'ün arasındaki palindrom sandarını anıktayım. Mine cevapta körüp otursuzlar. 200 bin 300'ün arasındaki palindrom sandar, yani oğundan da soğundan da birde okulatın sandarını anıktadım. Bu şekilde biz palindrom sandarını anıktayla ursiya körüp oturmuz. Kelesi misalda biz kemeldengen sandarını anıktayla ursiya körüp кемелденген сан деп отурганыбыз. Кемелденген сан деп отурганыбыз. Өзүнө дейинки бөлгүчтөрдүн кошумчасына тең сандарды аныктайбыз. Мине бул мына функцияда аныкталыптыр. Эгер бөлгүч болуп табылатын болсо, бөлгүчтөрдүн кошумчасы S болуп табылат. Агымдагы санды S менен салыштырат. Акыйкат болсо true, эпесе false мааны кайтарат. Мына интервалда 1 мен m'нин арасында биз кемелденгендик санга текшеребиз. Мына функцияны чакырып отуруп, эгер бул акыйкат болсо, биз аны экранга чыгарабыз. Программаны орундоого жиберейин. Мисалы, 50 деп берсем, 1 мен 50'нин арасындагы кемелденген саныбыз алдымен 28 экен. Сонымен бүгүнкү дарстеги биздин кортундулайтын болсак, негизги аныктаганыбыз функция курулуму. Функция курулумунун жалпы жазылуу формасы, жалпы жазылуу формасы, функциянын жазылуу актив кызмет сөзүн колдонатыны жана функциядагы курулумун аныктаган кездеги аргументтер санынын ар түрлүү болушунун жылдызчасы коюлатын жана функциянын колдонулуу мисалдары менен караштырдык. Сонун менен бүгүнкү дарышыбыз аякталды. Назарларыңызга